Коронавирустан қалай қорғануға болады? Мүмкіндіктің барынша қоғамдық орталарға, адам көп топтасқан жерлерге бармауға тырысыңыз. Баруға тура келген жағдайда арнайы вирустарға арналған медициналық масканы тағып жүруге, сонымен қатар алкогольдік тазартқыш құрамы бар медициналық сұйықтықты өзіңізбен бірге алып жүруге кеңес береміз. Алкогольдік тазартқыштық құрамы бар медициналық сұйықтықпен қолыңызды үнемі жуып тұруды ұмытпаңыз. Мүмкіндіктің барынша көз, мұрын, ауыз және бетіңізді ұстамауға тырысыңыз. Коронавирусты жұқтырған науқастардан кем дегенде 1 метр арақашықтықты сақтаңыз. Мүмкіндіктің барынша жоғарғы температурамен дайындалып пісірілетін тағамдарды тұтыныңыз. Бұл тәртіптер сіз және сіздің айналаңыздағы адамдардың денсаулығы үшін өте маңызды. Құрметті көрермендер, коронавирустық мәліметтер және одан сақтану жолдарын үгіттеу мақсатында бұл бейнематериалды туыс туғандарыңызға, жақындарыңызға таратыңыз. Каналға жазылып, қоңырау белгісін бассаңыз, әлемдегі ең жаңа коронавирустық ақпараттардан хабардар бола аласыз. Денсаулық – зор байлық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.